Тұрғын үй бағасы тағы шарықтауы мүмкін. Зейнетақы қорынан ақша шешерде көтерілген пәтер құнына енді жарты жылдан соң тағы 30% қосылады деген болжам бар. Құрылысшылар қауымдастығы мұны құрылыс материалдарының күрт қымбаттауымен байланыстырады. Ал шенеуніктер бұл болжамға сенуге асығар емес. Керісінше, үкіметтегілер құрылыс материалдарының бағасы арзандап жатыр. Нарықтағы бағаның өсуіне еш алғышарттар жоқ деген сенімде. Тараптардың пікірін тыңдап қайтқан тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы толықтырсын. 2022 жылдың көктемімен бірге қазақстандықтар қымбат пәтер сатып алуға ұрынғалы тұр. Саланы зерттеп жүргендер баспана құны 30%-ға бірақ жетеді деп болжайды. Бұған бірнеше себеп бар екен. Ең бастысы құрылыс материалдары бағасы аспандап кеткен. Мұндай қымбатшылық 14-15 жылда болған. Өйткені біз теңгеміз 120% құлдырағанда. Енді биыл да сол 31%-дан астам теңгеміз құлдырап отыр. Көп құрылыс заттары 30%, 60%, 90%-ға дейін қымбаттағаннан кейін әрине шаршы метрдің де бағасы да пәтердің де бағасы өседі. Өйткені 55-60% құрылыста құрылыс заттарынан тұрады. Күз басталды, мінекей қазір бір айдан екі айдан қысып басталады, баға түспей жатыр. Сондықтан баға өсет. Салынған жаңа үйлердің өзі көпшіліктің көңілінен шығып жүрген жоқ. Өйткені қаражаттың жетіспеуінен құрылысшылар материалдарды үнемдеуге немесе біліксіз жұмысшыларды жұмысқа қабылдауға мәжбүр. Салдарынан жаңадан пайдалануға берілген үйлердің қаптамасы желге шыдамай қабырғалары қақырап жатыр. Тұрғын үй құрылысында қолданатын материалдардың басым бөлігі шетелдікі. Қазақстанның үлесі 40%-дай ғана. Отандық өндірушілер баспана бағасы қолдан жасалған жоқ. Оған коронавирустық пандемия әсер етті дейді. Өндіріс қана емес, тасымал да тежелген. Қалыптасқан жағдайға байланысты тасымалдау жағынан проблема туындады. Сол себепті компаниялар өздерінде не бар, не жоғын болжай алмай қалды. Бұл әрине бағаға әсер етпей қоймады. Мәселен, бетон бағасы жыл басынан бері 6%-ға, былтырмен салыстырсақ 18%-ға қымбаттады. Құрғақ құрылыс қоспасының құны 10-15%-ке көтерілді. Металл өнімдерінде бағасы 10-70% аралығында. Құрылыс материалдары құнының аспандап кеткені шенеуніктерге сезілмейтіндей, олар керісінше баға төмендеп жатыр деп бізбен сізді сендіргісі келеді. Тұрғын үй нарығында қымбатшылық болмайдымыз. Сарапшылардың болжамын ақжағалар жоққа шығарды. Жылдың басында былтырмен салыстырғанда 13-15% өсім болды. Бірақ ол жерде жаңағыдай 3 фактор болды. Ең үлкен фактор ол мына зейнетақы қорынан бөлінген қаржы. Яғни осы уақытқа дейін 1,5 триллионға шамалы ақша зейнетақы қорынан алуға болды. Соны соған жаңағыдай тұрғын үй сатып алуға мүмкіндік болды. Алдағы уақытта ондай факторлар болжамдап немесе күтіліп отырған жоқ. Сондықтан 30%-ға көтеріледі деген ол орынсыз деп ойлаймын. Шенеуніктер дегендерінен таймай отыр, құрылысшылар күтумен жүр. Ал риэлторлар болса бүгінгі күнмен өмір сүріп жатыр. Тұрғын үйді сатумен айналысатындар үкіметтің бағаға қатысты мәлімдемесімен келіспейді. Мамандардың айтуынша пәтер құны жыл сайын мың құбылып өзгеруде. Ешқашан арзандағанын да көрмепті. Астана қаласына жылдан Астана болғалы бері 11 жылда статистиканың көріп отырғанымыздай ешқашан бағаның түсуі болмаған. Бірінші нарықта үйлер өсуіне байланысты, енді сатып алушыларда екінші нарықтағы үйлерін оларда соған мәжбүр болады. Өздері жақсы үй сатып алу үшін көбірек қымбатырақ үйлерін сатуға мәжбүр болады. Сол себепті нарықта жалпы баға көтерілді. Халық ең қымбат пәтерлер Елордада деп ойлайды. Бұл жаңсақ пікір. Нұрсұлтанда оңтүстік Астана басып озады. Алматыда бүгінде пәтерлердің 1 шаршы метрі 519 мың теңгеден асады. Одан кейін бас қала тұр. Шымкент қымбат үштік қаланы түйіндейді. Мұнда 340 мың 675 теңге. Ал Тараз, Ақтөбе, Қызылорда қалаларында пәтерлер миллион тұрғыны бар қалалардан арзандау. Дегенмен баға өсті деп шар құрып қана қою қанға сіңіп кеткендей. Құрылыс жалғасады, тұрғын үйлер салынады, нарыққа қарық болып көнбеске амал жоқ секілді. Гүлбағда Қайратқызы, Бағлан Игіліков, КТК.